ой адамының сан түрлі кейіпке еніп, бірде асау, бірде бәсең жүретіні жақсы жарға мәлім дүние. Уәзипа анамыз Сағи ақынның ең қатты ашуланған сәтін былай деп еске алады. Ақындардың бәрі бала сияқты ғой. Кейде бірдемеге өкпеліп қалса үндемей кабинетіне кетіп қалады. Сосын бір мектеп істейтін бір күләш деген әйелге айттым, әй осы өкпеліп қалады, кетіп қалады. Ей, сен кішкенен кейін шай қайнатып шақыр, сонда келе қояды деп. Сосын ертеңіне тағы енді бірнеше күннен кейін бірдемеге ренжіп қалса кетіп қалады, үндемейді, сөйлемейді. Кабинетіне кетсе енді бұл бірдемеге өкпелеген екен ғой деп қоямын ғой. Шай қайнатып бір сағаттан кейін шақырсам, Сағи шай дайын болдысым, а деп келіп шай іше беретін мінекей. Кішкентай бала сияқты бұлар бір нәзік қой жандар, содан ба деп ойлаймын. Үлкен қызым қарлығаш үйге келсе, папасы жоқ қой, папам қайда, кабинетінде десем, сен оған бірдеме деп ұрыстың ба, не ағып кетіп қалды дейтін, өй жоқ жұмыс істеп отыр ғой дейтін мін. Әдебиетке деген адалдық, оларды өмірге деген кіршіксіз көзқарасқа жетелеген. 60-70 жылдардағы қалың оқырманның қазақ әдебиетіндегі кіршіксіз таза дүниелермен сусында өскені мәлім. Ал сол тұстағы адамдардың болмысынан тазалық пен адалдықты аңғару қиын емес. Сағи Жиенбаев өмірге көркем де пәк көзбен қараған ақын. Ол бәріне сеніммен қараған.